Бүгін халықаралық театр күні. 40 жылдан астам уақыт тойланып келе жатқан мерекені осы жылы да отандастарымыз кең көлемде атап өтті. Еліміздегі 52 театрда қызмет ететін сахна саңлақтары төл мерекелеріне орай арнайы сыйлықтармен марапатталды. Толығырақ тілші тарқатсын. Театр кемілгіштен басталады. Бұл тәмсілсізге де, бізге де белгілі. Мұндағы ойдың тереңі көрерменнің мәдениеттілігіне меңзейтінді аян. Алайда тәмсілдің театрға қатысты айтылуы ошақтың нағыз рухани тәрбиеші екеніне тағы бір дәлел. Бүгін театр күні. Әр халықтың тарихы, мәдениеті саф алтындай сақталатын киелі сахна. Ұлық өнер майталмандарының төл мейрамы. Түр, тосқау болар, кісің бар ма? Театр тарих айнасы, сондықтан әр жаңа пьеса мен жаңаша тыныс алатын театр тіршілігі назардан тыс қалмауы тиіс. Бүгінде Алматының өнер сүйер қауымы жылдың үздік актерларын анықтады. Аида Жантілеуова мен Лидия Кәден көптен озық шықса, Дархан Сүлейменов жыл актер атанды. Мен өте қуанышты болып тұрмын. Мен бұл ең біріншіден бүгінгі саф өнер, таза өнер, театр көрмен барша өнер қауымын құттықтаймын. Астананың да ең үздік актерін көрермен анықтады. Екі ай бойы жалғасқан сауалнама нәтижесінде ең үздік жас актер Жанат Оспанов атанды. Үздік актриса Айнұр Бермұхамбетова болды. Жеңімпаздарға арнайы сыйлық, құрмет пен қошемет. Ресейден театральный журналының бас редакторы Олег Иванович Пивоваров бастаған басқа Москваның театрларының барлығы бүгінгі өздерінің сәлем хаттарын құттықтау телеграммаларын жолдап жатыр. Өйткені қуаныш ортақ, өйткені өнер ортақ. Ал шығыста өнер майталмандарына арнайы маска сыйлығы табыс етілді. 13 жыл бойы беріліп келе жатқан жүлдеге театр өнерінің дамуына сүбелі үлестерін қосып келе жатқан бірқатар актер мен ұжым қызметкерлері ие болды. Халықаралық театр күнімен бүкіл осы сахна төрінде жүрген өнер майталмандарын құттықтаймын. Өнерде үлкен творчестволық табыс тілеймін. Енді біз мына Шығыс Қазақстан облысындағы жаңа театрға көшкелі отырмыз. Театрдың өз өмір, бұл тағылымы мол тарих. Сондықтан бүгінгі мереке тек сахна саңлақтары емес, өнер сүйер барша қауымның мейрамы. Әлия Шымбек, Көшербаев, Қазақстан ұлттық арнасы.